зейнетақы төлем мөлшерінің едәуір азаю қаупі бар. Ал кейбір жағдайларда оның мөлшері ең төменгі зейнетақы мөлшерінен де аз болады. Мұның бәрі зейнетақы төлемдерін алушылар тарапынан әлеуметтік шиеленіс пен назарлықтың туындауына әкелуі мүмкін. Көрсетілген төлемдердің осындай салық түрін ұстап қалу зейнетақы сомасын азайтады. Бұл қазіргі нарықтық жағдайда айтарлықтай маңызды аспект. Себебі зейнетақы қорынан түсетін төлемдер зейнеткер үшін негізгі табыстың бірі. Осыған орай зейнеткердің әл-ауқатын оңықпал ету мақсатында Қазақстан Республикасының аумағынан тысқары тұрақты тұрғылықты жерге кеткен кездегі зейнетақы төлемдері және мұрагерлерге зейнетақы жинақтарын төлеуде жеке табыс салығын ұстап қалудың қолданыста тәртібін сақтай отырып, барлық зейнетақы жинақтарын төлеу кезінде жеке табыс салығын ұстап қалудың күшін жою туралы мәселені қарау ұсынылады.